Серік Абашах Бекболат Тілеуханға қатысты өз ойын білдірді. Ол Тілеуханды жел арқылы сынағанымен жеке басына жау көрмейтінін жазды. Алайда өзінің айтуынша Бекболат Тілеухан өзін аса ұната қоймайтын секілді. Естіген кезде таңдана қоймадым. Қарғысқа ұрынған жігітті жақын танымаймын да. Фейсбуктегі белсенді екен. Аптасының жазғаны жақпай қалған шығар. Екеуі де аман болсын. Бұл туралы айтпаған едім. Бір жыл бұрын Бекеңмен көшеде кездесіп қалдық. Мен кіргелі тұрған мекеме ғимаратынан шығып келе жатыр екен. Ойымда ештеңе жоқ. Күліп амандасып жатырмын. Әлеуметтік желіде кей әрекет қылық үшін сынап немесе қалжыңға айналдырып жүрсем де әлгі кейіпкерімді дұшпанға балау немесе жек көру әдетімде жоқ. Көбімен күліп ойнап амандасамыз, әңгімелесеміз, тіпті мерекелерде бір-бірімізді SMS-пен құттықтап та жатамыз. Бекеңнің әзіліме де әңгімеме де құштар емес екенін сезсем де ескі танысым ретінде сәлемімді аяп қалмадым деп жазды ол парақшасында. Айта кетейік, әлеуметтік желіде кешелі бері депутат Бекболат Тілеуханның өзін сынаған жігітті қарғыстағаны туралы видео қызу талқыланды. Бұған әркім неше түрлі болжам жасап өз пікірін білдіріп жатыр. Серік Абашах та осы оқиғаға қатысты өз парақшасында жазған екен. Әрі қарай екі ара диалогтың қалай өрбігенін жазды. Сәлем Беке, қалайсыз? Менде қалған атаңның өші бар ма? Қаны басына шапса керек. Танысының тіпті түкірігі шашырап кетті. Беке, атамызды араластырмай қояйық. Тіл байлығыңыз да жетеді ғой. Ойыңызды басқаша жеткізерсіз. Менде қалған атаңның өші бар ма? Не айтқыңыз келіп тұр? Мен енді ештең айтпаймын. Меккеге барғанда саған қарсы дұға оқыдым. Аллах сені тәубеңе келтіріп, аяғыма жықсын деп сұрадым. Көресің, күтенді. Беке, ораза кезінде қасиетті Меккеде жақсы тілек тілемеуші ме еді? Мынауыңыз не? Аллах жазаңды берсін. Беке, мына қылығыңыз тұлға ретінде де, жігіт ретінде де жараспайды сізге. Оның үстіне жүйелі қарғыс жүйесін, жүйесіз қарғыс иесін табады дейді ғой. Бекең мені тыңдағысы келген жоқ. Түкірігі шашырап, тағы бірдеңелерді айтып бара жатты. Қарғыс тілеу шығар. Айтпақшы, Бекболаттың тізімінде тағы кімдер бар деп ойлайсыздар деді Серік Абашақ. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.